Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапарымен Семей қаласына барды. Облыстық атағынан айырылғалы, қолындағы күлшесін көршісінің баласы тартып алғандай болып Өскеменге жәутеңдеп қалған Семей президент келе жатыр десе қуанышты хабар күтеді. Жақсы қабақ пен жылы сөз күткен жетім баладай осы жолы да Абайдың 175 жылдығына орай Семей қайтадан облыс орталығына айналады екен деген сыбыс жылдың басында шыққан болатын. Бірақ осы жолда үміт ақталмады. Сапар барысында президент ұлы ақын Абай ұлдары мен ескерткішінің ашылу салтанатына қатысып, Абайдың жиделі бөрілі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайын аралады. Сонымен қатар Қарағайлы ықшам аудандағы құрылыс жұмыстарымен танысады. Бұдан бөлек ақынның сирек кітаптар қорының көрмесін тамашалап, Абай әлемі сериясымен шыққан кітаптарды көріп, абайтанушы ғалымдармен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев сапар соңында Жидебайға барып, Абай шәкәрім мемориалдық кешені мен ақынның мұражай үйінің тыныс тіршілігімен танысты.